Биылғы наурыз жылдағыдан өзгеше. Түрк әлемінің 2017 жылғы мәдени астанасы атанған Түркістанда халықаралық деңгейдегі әз наурыз өтеді. Тұтас түркі жұртының басын қосып, мәресерек күйге бөлейтін мейрамға 22 мемлекеттен делегация келеді. Олар оңтүстікте қона жатып, Түркістанның тарихынан нәр алады. Киелі мекен Қожа Ахмет Яссауи кесенесіне тәу етеді. Осылайша Түркістанда жыл соңына дейін атқарылатын 40 іс-шараның тұсауы кесіліп, түрк тілдес халықтардың төл мәдениеті сабақтасады. Үш жақты өткізілетін осы 40-қа жуық іс-шараның көлемінде үш жақты келісімге қол қойылды. Оңтүстік Қазақстан облысы әкімдігі, Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрлігі және Түрксой халықаралық ұйымы тарапынан. Сондықтан өткізілетін жаңа айтып отырған 40 іс-шараға тиісті деңгейде осы үш жақтан арнайы қаржылар қаралған, сонымен қатар бұған тиісті жаңағы демеушілер тарапынан да өзіндік қолдаулар көрсетілуі жөнінде ұсыныстар беріліп жатыр қазір. Жыл сайын түрк әлемінің мәдени астанасын таңдап, онда түрлі халықаралық іс-шаралар өткізу идеясы сонау 2012 жылдан бері жүзеге асырылып келеді. Түрк әлемінің мәдени астанасы деген атаққа алғаш рет еліміздің бас қаласы Астана ие болса, одан кейінгі атау Түркияның Ескішехиріне бұйырды. Содан бері Татарстанның Қазан, Түркменстанның Мары қаласы, Әзербайжанның Шекісі мәдени астана атанды. Енді міне бұл атақ қазақ жеріне қайта оралды. Арнайы логосы дайындалып таныстырылды. Бекітілген логотип мінекей, бұл негізінен сол үш тілділер қазақ тілінде, мінекей одан кейін түрк тілінде және ағылшын тілінде. Осы үш тілде бекітілген осы логотип. Символы. Мына символы біліп көріп отырсыздар, кесене көрсетілген. Түркістан жазылған, түрк әлемінің мәдени астанасы. Мынау неде жалпы бірнеше ұсынысты, соның ішіндегі осы ұсыныс дұрыс деп қабылданды. Оңтүстікте ұлыстың ұлы күнін тойлату 15 наурыздан басталады. Осы күні этномәдени бірлестіктер арасында Наурыз Пати атты Наурыз көже әзірлеу фестивалі ұйымдастырылса, 21 наурызда Түркістанда өтетін Наурызнама іс-шарасымен қорытындыланады. Жәнібек Нұрыш, Елдар Жүнісханов, Ербол Мақашев, Отырат телеарнасының жаңалықтар қызметі.